Ақтөбеде өнеркәсіп өндірісінің өсімі соңғы 3 жылда жоғары. Былтыр өндірістен 1 триллион 200 миллиард теңге түскен. Өткен жылмен салыстырғанда 188 миллиард теңгеге артық. Облыс әкімінің орынбасары Қайрат Бекенов бүгін өңір басшысының алдында есеп берді. Жиынға басқарма басшылары мен өндірістік сала өкілдері қатысты. Аймақ басшысы жоғары көрсеткішті төмендетпей, осы бастан жақсы жұмыс жасауды тапсырды. Жергілікті билікте сіздерді қолдайды. Әсіресе мынау инфраструктура жөнінен, жер жөнінен, сіздердің шығарып отқан өнімдеріңізді сату жөнінен, мемлекет тарапынан алатын субсидияларды алу жөнінен, ол жөнінен енді арнайы тапсырмалар берілген, ол жөнінде өздеріңіз жақсы білесіздер. Айтады ғой, жылды қалай бастасаң, солай аяқтайсың деп. Аймақтағы өнеркәсіп өндірісінің артуына Ақтөбе ферроқорытпа және рельс шығарудан ақш пен Жапониядан кейінгі орында тұрған рельс арқалық зауыттарының үлесі мол. Алғашқысының былтырғы көрсеткіші 2015 жылмен салыстырғанда 14% артса, рельс арқалық зауыты 120 метрлік теміржол рельстерін шығарып 16,3 миллиард теңге түсірген. Дегенмен кемшіліктер де жоқ емес. Биыл өңірде мұнай өндіру көлемі 7%-ға кемуі мүмкін. Оған кен орындарының ескіруі, ұңғымалардың уақытынан бұрын сулануы себеп. Мұнай өндірісін төмендетпеу мақсатында кәсіпорындар тарапынан мынадай шаралар қабылданады. Қолданыстағы ұңғымаларда геологиялық және техникалық шаралар жүргізу, жаңа ұңғымаларды бұрғылау, оларға ауа жүктеу жұмыстары. Қайрат Бекенов биылғы жоспарлармен де бөлісті. Тау-кен компаниялары хром, мыс, алтын кен өндіру және қайта өңдеудің оң динамикасын сақтауды қолға алмақшы. Ақтөбе ферроқорытпа зауыты былтырға қарағанда 200 мың тонна артық кен өндіруді көздеп отыр. Әсел Салимова, Сергей Калашников, Тәулік.